Облысыға кімдікте өткен жедел кеңесте аймақ башысы Айдарбек Сапаров Петропавлдағы және облыс аудандарындағы абаттандыру жұмыстарына жауапты жергілікті атқарушы органдардың жұмысын сынғалды. Өңір жетекшісі 20 сәуірге дейін барлық елді мекендерді қоқыстан тазартып тәртіпке келтіруді тапсырды. Оның орындалуын бақылауды өзінің бірінші орынбасарына жүктеді. Облыс әкімі Айдарбек Сапаров жедел кеңесте өңірдегі абаттандыру жұмыстары дұрыс жүргізілмей жатқанын тілге тиек етті. Аймақ басшысы қираған мәдени ескерткіштер, сынған аялдамалар, облыс орталығы мен аудан көшелерінен шығарылмаған қоқыс жәшіктері мен шөбі өсіп кеткен спорт алаңдарын сынғалды. Сондай-ақ Айдарбек Сапаров жаңа нысан құрылысының жобалық-сметалық құжаттамасына кіріспес бұрын қолданыстағы ғимараттарды ретке келтіру қажеттігін атап өтті. На сегодняшний день ситуация по благоустройству областном центре в районах неудовлетворительная. Бүгінгі күні облыс орталығы мен аудандардағы абаттандыру жұмыстары көңіл көншітпейді. Көшелерде мемлекеттік және жеке мекемелердің маңайында қоқыстар жатыр. Қоқыс жәшіктері толы. Көшелер тазаланбайды. Коммуналдық сала мамандары қалада мүлде көрінбейді. Автобус аялдамалары лас, сынған. Неге оның сынбауын ешкім қадағаламайды? Облыс әкімінің бірінші орынбасарының төрағалығымен абаттандыру комиссиясын ұйымдастыруды тапсырамын. Елді мекендерді абаттандыру және санитарлық тазалау бойынша 3 айлық жариялансын. Аудан және қала әкімдері барлық елді мекендерді абаттандыру жұмыстарын жақсарту бойынша шұғыл шаралар қабылдасын. Білім, денсаулық, сақтау, мәдениет және спорт басқармалары іргелес аумақтарды дұрыс күтіп ұстау мәселесін бақылауға алулары керек. Барлық мектеп пен спорт нысандарында, ауруханаларда тазалық сақтауға арналған қажетті құрал-жабдықтар бар. Полиция департамент абаттандыру ережелерінің сақталуын қатаң бақылауға алуды күшейтсін. Күн тәртібіндегі екінші мәселе өрт қауіпті кезеңге дайындық. Сәуір айынан бастап төтенше жағдайлар департаменті мамандары жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп өрт шығу қауіпі бар аймақтарда қамыс шабуға кірісті. Бірақ мұнда да жұмыс тым баяу жүргізілуде, деді облыс әкімі Айдарбек Сапаров. Төтенше жағдайлар департаменті облыс әкімі аппаратының азаматтық қорғау бөлімімен бірлесе отырып халықпен профилактикалық жұмысты күшейтсін. Өрт гидранттарына, су қоймаларына және су алуға арналған пирстерге түгендеу жүргізілсін. Айдарбек Сапаров аталған жұмыстардың барлығы 20 сәуірге дейін орындалып, кейін есеп беруді тапсырды. Жансая Қайыпова, Илья Кудрюков, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.